Журналистен әлі кешірім сұрамадық. Тексеріс біткен соң сұрайтын шығарымыз. Әкімдік ғимаратынан тілшіні күштеп шығарған жіберген оқиға қатысты. Алматыдағы Алатау аудан әкімі осылай деді. Оның сөзінше журналист кейбір талаптарды орындамаған. Хабар 24 телеарнасының тілшісі өз шындығы бар. Оны алматылық әріптесім Арнат Дүйсен айтып берсін. Бұл оқиға кеше Алатау аудан әкімдігінде болған. Ғимарат күзетшісі тілшіні күштеп шығарып жіберген. Жандаусы шыққан Ақбөбе Тәңірберген тіпті дене жарақатында алыпты. Егер жауапты маман шығып сұрақтарыма жауап берген жағдайда бұлай болмас еттейді. Кеше түсі уақытында келген оны аппарат басшысы сағат 17:30-да әкімнің өзі жауап береді деп шығарып салған. Ешқандай ұрыс керсіз, төбелесіз жақсы, 17:30-да келем деп шығып, кетіп, әрі қарай жұмысымды атқара бердім. Ал мәселенің барлығы 17:30-да әкімдікке қайтып келгенде болды. Әкім жоқ, басқа мамандар жоқ. Мені қайта-қайта ашық әкімдікке барыңыз деп, әкімдіктің тақсасындағы шағын кабинетке жібере береді. Ол жерде жалғыз маманнан басқа ешкім жоқ. Бұл жерде ашық әкімдік деп аты болғанмен затының жабық екенінде көрініп қалды деп ойлаймын. Қарапайым халық емес, 4-ші билік өкіліне ашықтығын көрсетпеген әкім біздің есігіміз әрдайым ашық деп ағынан жарылды. Кеше өзінің ауданды аралап жүргенін айтып ақталды. Қол астындағылар тіпті журналистің келгенін де ескертпеген аудан басшысына. Ең сорақысы тілшіден кешірімді сұрамаған. Қара көз қаршығадай қарындасымыздан, қыздан кешірім сұрауда ешнәрсе жоқ. Бұл аппарат ретінде біз ондай бұл қызметкердің болмаса осындай дөрекі іс-әрекеттің ақталуын біз мақұлдамаймыз. Сондықтан осы брифингтен кейін, мынау қызметтік тексеріс өткеннен кейін біз әрине бұл тілшіге, басқа да тілшілерге кешірім сұраудан біз таянбаймыз. Бұл оқиғаға қатысты ақпарат және қоғамдық даму министрі де пікір білдірді. Министр бақ өкілдеріне қатысты мұндай келеңсіз жағдайларға жол берілмеуі керек деп қадап айтты. Бұл әрине өте өкінішті және біздің бүгінгі еститін мемлекет ашық әкімдік қағидаларына қайшы келетін жағдай. Журналистердің құқығын бұзуға, олардың ресми жұмысына кедергі келтіріп, күш көрсетуге ешқашан жол берілмеуі керек. Олар өздерін қай жерде де еркін сезінуі тиіс. Бақ өкілдері еліміздің тиісті заңнамалары мен нормативтік құқықтық актілеріне сәйкес қажетті толыққанды ақпарат алуға қай кезде де құқылы. 4-ші билік өкілдерінің осындай оқиғаларға тап болуы соңғы уақытта жиілеп кетті. Журналистер одағының төрағасы журналистерге статус бермей алдағы уақытта бұл жалғаса береді деді. 3-4 жыл болды, журналистермен вообще санаспайды, ешкім журналистердің пікіріне қарамайды, 30 жыл жаман. Ол 3-4 жыл болды, ол Алматыда да бар, басқа да осындай оқиғалар болып жатыр. Журналистің әкімдікке келген білмейтін аудан басшысы осы оқиғаға қатысты арнайы комиссия құрылғанын мәлімдеді. Ал күзетші әлі жұмыстан шығарылмаған. Арнат Дүйсен, Нұрбол Сазабеков, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы. Қоластындағылар журналистермен алысып жүргенде Алматының әкімі тиктокерлерге жағдай жасап, жарылқаймын дейді. Ол үшін Бақытжан Сағынтаев тикток әлеуметтік желісінің авторларына арнайы заманауи алаңдарды ұсынуды уәде етті. Алматылық тикток хаустардың әлем бойынша 10 мың адамның ішінде 2-3 орынға ие болуын Сағынтаев ерекше бағалайды. Тіпті танымал әлеуметтік желідегі алматылық авторлармен онлайн жүздескен қала басшысы продюсерлермен бірлесіп, бұл бағытта дамудың мықты тиктокерлермен тәжірибе алмасу жолдарын талқылады. Алматының 1/4 бөлігі 18 жасқа дейінгі жастар екенін ескерген қала әкімі бұл артықшылықты тиктокта ұтымды пайдалануды ұсынды.